1000 адам бостандыққа шығады. Депутаттар тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай рақымшылық жариялау туралы заң жобасын мақұлдады. Жалпы елде 30 мыңдай сотталған азаматтар бар. Түрмеден босайтын және жазасы жеңілдейтіндер кімдер? Сюжет көрелік. Бұл 9-ші амнистия артықшылығы әлеуметтік осал санаттағыларға жеңілдік көптеу. Ардагерлер, егдекісілер, бірінші және екінші топтағы мүгедектер еркіндікке шығуы мүмкін. Қоғамға қауіп төндірмейтіндер де сол қатарда. Заңда кәмелет жасына толмағандар да ескерілген, бірақ оларға бостандық бұйырмапты. Қазір Алматыдағы абақтыда 52 жеткіншек отыр. Тек 12-сінің жаза өтеу мерзімі қысқартылуы мүмкін. Жалпы құжат бойынша тым ауыр емес және ауырлығы орташа қылмыс жасағандар кешірім алады. Ал кейбір аса ауыр қылмыстар үшін тек жаза мерзімін қысқарту көзделген. Жоба бойынша 2236 сотталушыға, 11310 пробацияда тұрған адамдарға рақымшылық жасалынады. Нәтижесінде біріншіден 1000 адам қамаудан бостандыққа шығады. Сотқа дейін тергеу өндірісіндегі 5000 қылмыстық іс қысқартылады. Оның ішінде 1674 адам қылмыстық жауапкершілігі босатылады. Қылмыстық кодексінің 78-ші бабына сәйкес аса қауіпті қылмыс жасағандар рақымшылықтан үмітсіз. Олардың қатарында жеткіншектерге зәбір көрсеткендер, кісі өлтірушілер мен экстремистер және қылмыстық топтардың бұрынғы мүшелері бар. Ал жемқорлықпен істі болғандар ше? Жемқорлық қылмыстарды ажыратуымыз керек. Кәсіпкер өз еркімен, өз бастамаменен кімге ақша берем деп жүгіріп іздейтіндер жоқ ондай. Көбісі мына тағы да айтып отырмын, кеден өткен кезде, салық төлеген кезде сол салада істейтін жауапты шенеуніктер басқа амал қалдырмайды кейде кәсіпкерге. Әрине мұндай кісілерге біз түсіністікпен қарауымыз керек және де мұндай қылмыс ол меніңше ауыр қылмыс деп санауға болмайды. Тәуелсіз ел тарихында бұған дейін 8 рет рақымшылық жасалды, оның 4-і егемендік күніне орайластырылды. Ең көп босап шыққандар саны 1996 жылға тиесілі. Ол кезде 11 мыңдай адам түрмеден шықса, 2400-ге жуығының сотталу мерзімі қысқартылды.